не істеп отырсың? Таңертең бір сурет салуға шабыт оянған секілді. Не салып жатсың, көрсетші? Жоқ, Айгерім, бұны мен көрсете алмаймын. Себебі бір суретті мықты саламын деп айта алмаймын. Тек Айгерім бұл жерде болмаған бір жан тыныштығы үшін сияқты. Иә, сурет салу мен жалпы сурет қарау, иә, түрлі галереяға бару, бұл жан мен тәннің демалуына пайдасын тигізеді. Сондай-ақ ғалымдар сурет салу адамның есте ұстау қабілетін жақсартатындығын дәлелдеді. Ұмытшақтықтан дәрігерлер берген дәріні ішіп жүргендер жеткілікті дегенмен, тағы бір дәріні Ватерлоо университетінің мамандары ұсынады. Олардың айтуынша, ұмытшақтықты тоқтатуға ықпал ететін бірден бір нәрсе сурет салу. Студенттер қатысқан сынақ барысында бұл дәлелденген. Мысалы, олар алма деген сөзді 40 секунд ішінде бірнеше рет жазып, не алманың суретін салу керек болған. Осылайша есте ұстауға арналған жаттығулар кезінде студенттер көптеген пайдалы шаралармен айналысқан. Иә, оқымыстылар сынақ барысында жазуға қарағанда сурет салу кезінде көптеген сөзді есте ұстап қалған, яғни сурет салу есте сақтау қабілетінің арттырады екен. Ал сіздер Рика телеарнасындағы сағат 7:30-да сейсенбі, бейсенбі күндері болатын жаңа таң бағдарламасын көреуді ұмытпаған боларсыздар. Иә, қыс айының 7 күнін артқа тастап, 8-ші күніне аяқ бастық. Сағат тілі 7:30, күн сейсенбі. Ал ол дегеніміз жаңа таң бағдарламасы өз жұмысын бастауға әзір. Қайырлы таң, ақтөбеліктер, қайырлы таң біздің сүйікті көрермендеріміз. Қайырлы таң, әр сәт жағымды әсерге, әр күн маңызды оқиғаға толы болсын. Атқан таңдарыңыз ырысты, күндеріңіз несібелі болғай. Иә, бүгінгі күн жақын арада болатын жақсы жаңалықтың бастапқы кезеңі деп сеніңіз. Сондықтан да бүгінгі күндеріңіз сәттілікке толы болсын, және де жоспарлаған барлық жұмыстарыңызды бүгін бітіріп, ойдағыдай барлығы жүзеге ассын деген тілек білдіреміз. Ал бір сағат ішінде сүбелі сұхбат, сан алуан сюжеттер, дерек пен дәйек тек сіздер үшін ұсынылатын болады. Бастысы арнамыздан жамаңыз, назарыңыз тек бізде болсын. Иә, күнтізбеге зер салса, бүгін 8-ші желтоқсан суретшілер күні екен. Ахмет, яғни таңертең эфир басталысымен сурет салуының сыры осында екен ғой. Иә, әлбетте, бүгін суретшілер күні екенін оқып, бір сурет салуға деген ынтамашылық кетті әгер. Иә, бұл тек кәсіби ғана емес, әуесқой суретшілердің де мерекесі есептелінеді. Көпшілік үшін сурет өнері керемет хобби болып табылады. Көркем өнер ең ежелгі өнердің бірі. Ежелгі адамдар үңгірдің қабырғасына түрлі суреттер салып, айналасындағы көрген білгеннің бәрін бейнелуге тырысқан екен. Талантты суретшілер әй қашан құрметке лайық, ал олардың жұмысы сән салтанат белгісімен өнер туындысы. Айгерім, сенмен келіспеске болмас, атаулы күн әлемдік ауқымдағы қоғамдық маңызды оқиғалар күнтізбесіне 2007 жылы енгізілді. Оған әлем халықтары өнері халықаралық қауымдастығының өкілдері бастамашыл болды. Ендеше бүгін эфирде қандай тақырыпқа әңгіме қозғайтынымыз түсінікті болар. Бүгінгі эфирдің тақырыбы «Қылқалам ұшында» деп аталады. Ендеше суретшілер туралы қызықты ақпар айтылады, және ерекше өнер иелері де біздің студия төрінен орын алады. Иә, сондай ақ бүгін Ахмет финдердің музыкасының күні екен, және де бұл күні Финляндия туы көтерілетін күндердің бірі. 1865 жылы осы күні танымал фин композиторы Ян Сибелиус дүниеге келген. Сондықтан мереке дәл осы күнге бекітілген екен. Айгерім, ендеше музыка күні екен, осы мерекеге орай көрермендерімізбен бір әсем ән тыңдасақ. Иә, ән тыңдайық, бірақ жаңа мен айтып өткендей, финдердің музыкасын емес, біздің жалпы қазақтың әнін қосамыз. Дастан Оразбаевтың «Сенің бейнең» деген әнін бірге тамашалайық. Онда Дастан мырза өзінің әйелінің керемет портретін салады. Ендеше сіздер үшін әсем ән. Сәлемің бе мен үшін айтылған, бәр
сенің сан түрлі қобылған сағым бейне. О, сағым бейне. Ерекше салқын, яғни тауысында ызғарлы күні тонып, ішке келіп, ыстық шай ішкенге не жетсін, шай ішу қыста жылынудың бірден бір амалы. Әртүрлі шай сорттармен көптеген ыстық сусындар арасында қыстың аязды күндері жылытатын, вирустардан қорғайтын, жалпы иммунитетті күшейткіш арнайы топ бар. Оларға түрлі жеміс-жидектер, цитрустар, зімбір және аршын қосылған түрлі шайлар жатады. Ал бүгін ауа райы күндіз 14, түнде минус 21 градусты көрсетеді. Дала кәдімгідей ызғарлы, иә? Бірақ құрметті көрермендер, даладағы ауа райына қарамастан сіздердің көңіл күйлеріңіз әрдайым көтеріңкі, жайдарлы болсын. Бір сөзбен айтқанда, егер нағыз бір ысқа ызғарлы қыс келді дейсің ғой. Жалпы қыс мезгілі келісімен біз әдетте жаңа жылға дайындалып жатамыз, бірақ өкінішке орай әлемді шарпаған індет бір жаңа жылды өз дәрежесінде тойлауға бізге мүмкіндік бермейтін сияқты. Дұрыс айтасың, әлемнің көптеген елінде жаңа жылды тойлауға тыйым салынып жатыр. Билік басындағылар коронавирустың таралуын тежеу үшін осындай шешім қабылдауға мәжбүр. Әдетте 90 айларында әдетте 90 қаңтар айлары жылдың ең қауырт мезгілі болып саналады, алайда мамандар биылғы мерекені үйде атап өту керек екенін еске сала кетті. Испания билігі Рождество мен жаңа жыл мейрамы қарсаңында жаңа шектеулер шараларын қабылдады. Мереке күндері түнгі сағат 1:30-дан бастап кешкі 23:00-ге дейін коменданттық сағат енгізілмек. Бір отбасында 10 адамнан артық жиналуға болмайды екен.
Польша билігіде тұрғындарды саяхаттардан бас тартып, алдағы мейрамды үйде атап өтуге шақырып жатыр. Өткен тәулікте елде коронавирус жұқтырғандар саны тіпті әйгерім 1 миллионнан асқан екен. Өте көріп, Италияда 90-ның 4-нен қаңтардың 6-сына дейін аудан аралық сапарларға тыйым салынады. Сонымен қатар мейрамхана барлар кешкі сағат 18:00-ге дейін ғана жұмыс жасайды екен. Алайда әлемде жаңа жыл мерекесі қарсаңында бірқатар елдер карантин талаптарын жеңілдетіп жатыр. Францияда алдыңғы аптада сауда-саттық орындары демалыс күндері де жұмыс істей бастады. Енді Рождествоға дейін әр сенбіде дүкендер ашық болады. Желтоқсанның 15-нен ел аумағында бір еркін жүріп тұруға рұқсат етілген. Керемет, ал христиандардың діни мерекесіне дейін қатаң тәртіпті бәсеңдетуді Ұлыбритания мен Австралияда жөн көріп отыр екен. Біріккен Корольдік коронавирустан қайтыс болғандар саны бойынша Европада алда келеді, дегенмен мерекені атап өту үшін бір үйде үш отбасы мүшелеріне жиналуға рұқсат. Австралияда ашық ауада 50 адамға дейін бас қосып той тойлауға мүмкіндік берген дәл біздікіндей. Бразилияда коронавирус жұқтырғандар саны 6 миллионнан асты. Вирустың өршуіне қарамастан 8 ай жабық болған мектептер қайта ашылды. Міне, Ахмет, көріп отырсақ, бірі жеңілдетіп жатыр карантин талаптарын, бірі керісінше қатаңдатып жатыр. Алайда дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы жаңа жыл мерекесінің алдында карантин талаптарын жеңілдету өте қауіпті екенін ескертеді. Жаңа жыл қарсаңында армандарыңыз орындалып, діттеген мақсаттарыңызға жетуге тілектеспіз. Ал жаңа жылды өз үйінде қарсы алуды армандап жүргендер үшін және де жаңа пәтер іздеп жүрсеңіздер, біздің айтар келесі ақпаратымызға құлақ түріңіздер. Әдеттегідей бағдарламамыздың бас демеушісі Касем Груп баспана хит бағдарламасы арқылы керемет мүмкіндік береді. Ал қатысу үшін сізге бар болғаны 3 шартты орындау қажет. Үш шартты айта өтейін. Ең бірінші, сіз Қазақстан Республикасының азаматы болуыңыз керек. Және де екінші, басқа ипотекіңіз болмау керек. Үшінші, ресми табыстарды растайтын құжат аталмыш бағдарламаны қолдануға рұқсат береді. Егер де осы бағдарлама сізді қызықтырса, осы бағдарлама арқылы үй алғыңыз келсе, 8-747-207-0404 телефонына хабарласыңыздар. Және де Инстаграмда олардың ресми сайттарына да тіркеліп қойыңыздар. Осы инстаграмда олар үнемі өздерінің акцияларын, жеңілдіктерін жариялап отырады, сондықтан да қапы қалмаңыздар дегіміз келеді. Қымбат көрермен, үй алсаңыздар, ендеше Касем Группен болашақтарыңызды қалаңыздар. Ал үй алғаннан кейін барлық адамдардың алдынан шығатын мәселе бұл жөндеу жұмыстары, үйдің интерьерін жасау. Осы тұста сіздерге абажур интерьер дүкені көмекке келеді. Осы дүкенге барсаңыздар, сіздер үйге қажеттінің барлығын аласыздар. Камин болсын, жиһаз, түс қағаз, шамдар барлығы тек абажурда. Мысалы, біздің студияда осындай керемет шам орнатылған, біз осы шамды абажур дүкенінен алған болатынбыз. Егер де сіз де біз секілді өзіңіздің интерьеріңізге бір жаңа реңк бергіңіз келсе, осы абажур дүкеніне барып осындай әдемі шамдарды ала аласыздар. Ал дәл қазір бізде жылды жорамал, содан кейін тақырып аясында әңгімемізді әрмен қарай жалғастырамыз. Тоқты. Желтоқсан тоқтылар үшін мүмкіндіктерге толы ай болмақ. Алайда тез әрекет етіп, жылдам шешім қабылдауға асықпаңыз. Жағдайға жан жақты қарауға тырысыңыз. Дегенмен бұлай қарым-қатынас орнату, келісімшартқа отыру, саудамен, іскерлікпен айналысу үшін өте қолайлы екенін ұмытпаңыз. Шамадан тыс оптимизмнің кесірінен бірқатар қателіктерге бой алдыруыңыз мүмкін. Ал айдың екінші жартысында бұл істеріңіз алға басып, жақсы табысқа кенелесіз. Торпақ. Желтоқсанның бірінші жартысында торпақтар мен жұмыстағы серіктестерінің арасында түсінбеушілік туындайды. Алдыға қойған мақсаттарыңызға қол жеткізу үшін күш жинауыңыз керек. Мұқият оқып, көрген білгеніңізді талдап, асықпай шешім қабылдаған жөн. Егер асығыстық танысаңыз, ісіңіз құрдымға кетеді. Күшіңізді көп құртпаңыз. Маңызды құжаттарға 15 желтоқсанға дейін қол қоймаңыз. Қолайлы уақытты күтіңіз. Егіздер.
сізге көп жұмыс істеу керек болады. Өкінішке орай, іскерлік қатынастар мен қаржылық мәселелер жоспарыңыз бойынша жүзеге аспайды. Кейбір құбылыстар ісіңізге кедергі келтіреді. Қабылдаған шешімдеріңізге өкінбеу үшін сабырлы болуға тырысыңыз. Шаян, биылғы жылы жасалуы керек жұмысыңызды бітіріп, бизнесіңізге қорытынды жасаңыз. Көлік жүргізу кезінде өте сақ болу керек. Желтоқсанның екінші жартысында сіз өз сезімдеріңізді еркін білдірсеңіз, өзгелердің санасына әсер ету оңайырақ болады. Жаңа жылдық мерекелерге дайындалу кезінде жақындарыңызбен жақсы қарым-қатынас орнататын боласыз. Арыстан, желтоқсанның бірінші жартысы сіз үшін қиын кезеңдердің бірі болмақ. Көңіл-күйдің өзгеруі, сезімнің тұрақсыздығы және денсаулыққа қатысты проблемалар туындауы ықтимал. Басшылықпен, әріптестеріңізбен жанжал шығармауға тырысыңыз. Егер бұл талаптарды ескерсеңіз, желтоқсан айының екінші жартысында жасаған жұмыстарыңызға көңіліңіз толып, ісіңіз алға бастайды. Бикеш, желтоқсанның бірінші жартысында бикештер де күйзеліске түсуі мүмкін. Әріптестермен, серіктестермен және жақын адамдармен келіспей қалуыңызда ғажап емес. Айдың басында сіз өз ресурстарыңызды босқа жұмсамауыңыз керек. Желтоқсанның екінші жартысында өміріңізде көптеген жақсы оқиғалар орын алады. Бұл айда адамдармен қарым-қатынас жасасаңыз, іскерлік шеберлігіңіз артып, болашағыңызға әсер ететін болады. Таразы, бұл айда уақытыңызды әскери келіссөздер, шығармашыл шарықтауларға арнайтын болсаңыз, қызығушылықтарыңыздың барлығын жүзеге асыра аласыз. Желтоқсан айында басталған бизнес, жаңа таныстар, сапарлар сіздің болашағыңызға маңызды әсер етеді. Желтоқсанның екінші жартысында жоспарлардың көп бөлігін жүзеге асыруға, жеке және іскерлік қатынастарды үйлестіруге болады. Саршаян, желтоқсанның бірінші жартысында сүйіктіңізбен қиындықтар туындауы мүмкін. Ең бастысы, қызғанғаныңызды көрсетпеңіз және ескі мәселелерді қайтадан қазбаламаған жөн. Әйтпесе жаңа жылдық мерекені құртып алуыңыз мүмкін. Желтоқсанның екінші жартысында отбасылық кештер, ескі достармен отырыс, романтикалық кездесулер көп болады. Мерген, желтоқсан айының бірінші жартысында шығындарыңыз көп болады. Айналаңызда сізге кері әсер ететін адамдар да көп болады. Бұл қарым-қатынасқа кері әсер етіп, маңызды іскерлік мәселелерді шешуге кедергі келтіреді. Мүмкіндігінше шаршамауға, көбірек демалуға тырысыңыз. Тау ешкі, сыртқы шектеулер, түсініксіз кедергілер жағдайды ойдағыдай қорытындыға келтіруді қиындатады. Эмоционалды тұрақсыздық пен импульсивтілік, ашуланшақтық тұрмыстық мәселелерді шешуге кедергі келтіреді. Осыны ұмытпаңыздар. Су құйғыш, сіз бәріне мұқият болғаныңыз абзал, өйткені өмірлік маңызды таңдау жасауыңыз керек. Желтоқсан айының бірінші жартысында қиындықтарды болдырмау және қаржылық жағдайды жақсарту үшін өзіңізге бақылауды күшейту өте маңызды. Желтоқсанның соңында жұмысыңыз алдыға басып, барлық қиындықтар шешіледі. Сондықтан қайғыға салынып, күдеріңізді үзбей күтіңіз. Балық, бұл айда балықтардың өмірінде қиындықтар орын алады. Денсаулыққа қатысты түрлі проблемалар болуы мүмкін. Эмоционалдық пен агрессивтіліктің жоғарылауы басқалармен қарым-қатынасты қиындатуы мүмкін. Бұл ай серіктестік пен отбасылық қатынастарды, сондай-ақ балалармен қарым-қатынас мәселелерін шешудің қолайсыз кезеңі. Таң сәріден сақадай сайланған біздің сүйікті көрермендерімізге біздің ұжымымыздың көрсетер қызығы көп, арнада болыңыздар. Иә, бүгінгі біздің тақырыбымыз қылқалам ұшында деп айталады. Бүгін енді 8-ші желтоқсан халықаралық суретшілер күні деп жатырмыз. Осы өнер жолында жүрген барлық суретшілерді осы айтулы мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Жұмыстарыңызға тек табыс, өздеріңіздің өнерлеріңізбен бізді де қуанта беріңіздер. Жалпы ахмет, мен өзім сурет салуды ұнатамын, бірақ енді онша өзің айтып өттің ғой, қолымнан келмейді деп, мен де сондай жандардың қатарындамын, бірақ сурет салған өзіме өте қатты ұнайды. Енді айырым жаңа бағдарлама басында айта кеткендей, сурет салу маған бір тек жан тыныштығын сыйлайды деп айттым. Тек маған емес, көптеген адамдар үшін солай деп ойлаймын. Әлемде аты әйгілі зағип суретші бар. Жалпы айырым, ол туралы естуің бар ма? Әрине естідім. Ол суретшінің аты Джон Брамблинд. Жастайынан қояншық ауруына шалдыққан Джон 11 жасқа жеткенде көру қабілетінен айырылған екен. Жасы 30-дан аса бергенде мүлдем зағип болып қалады. Бала кезінен өнер және сурет өнеріне құштар болған Джонға сол қылқалам досы күйзелісте шығуға өз көмегін тигізген. Және де қазір экранға осы Джонның суреттері көрсетілген, міне
қарап отырсаң, өте керемет, е? Ол арнайы бір сурет салу техникасы мен түс аймақтарының анықтауға мүмкіндік беретін кенеп қолданады. Табиғат, адам, жануар секілді негізгі тақырыптарда жырлайтын айырықша мәндегі суреттерге мінекей назар салыңыздар. Керемет идея. Міне, 11 жасында көру қабілетінен айырылған деп жатырмыз. Естіген құлақтан көрген көз артық. Демекші, көру мүшесі енді біздің көзіміз. Сондықтан да құрметті көрермендер, сол көзімізді сақтай білейік. Егер де қандай да бір ақаушылық болып жатса, денсаулығымызда бір оқыс жағдай болып жатса, міндетті түрде бірден дәрігерге қаралғандарыңыз абзал. Жаңа технологияның қарыштап даму салдарынан көзге түрлі салмақ түсіп, адамдардың көру қабілеті нашарлап келеді. Одан бөлек экологиялық қоршаған орта, жеке бастың гигиенасын сақтамау көз жанарына кері әсер етеді. Науқастардың көбі көз дәрігеріне дер кезінде көрінбей, өз бетінше көз дәрілерін тамызып жүре береді. Салдарынан ауру асқынып кетеді. Ал статистикаға жүгінсек, Қазақстан дәріханаларға келушілердің 83,2% осы көзге арналған дәрі алады екен. Көру қабілетіңіз нашарласа, дәрігерге қаралып, тез арада барыңыздар. Эксперт оптика салонына барып көріңіздер, кеңес береміз. Жоғары жабдықтағы дәлдікте сіздің көру қабілетіңізді тексереді. Эксперт оптикада көз дәрігері сізді жылдам тексерістен өткізеді. Содан кейін ешқайда бармай, сол жерде жақтаулардың контактілі және де көзілдірік линзалар мен аксессуарлардың кең ассортиментінен өзіңізге ұнағанын таңдай аласыздар. Тәжірибелі шеберлер не бәрі 30 минут ішінде сіздерге көзілдірік жасап береді. Әбілхайыр хан даңғылы 68. Осы олардың бірінші мекенжайы, екінші мекенжайы 11-ші шағын ауданы 13/1 мекенжайы бойынша орналасқан. Енді біз сіздерге пайдалы ақпарат айтудан шаршамаймыз. Егер сіз енді жақсы бухгалтер іздеп уақыт жоғалтқыңыз келмесе, және де бухгалтерлық есеп пен салық органдағы хабарламалардағы үне қателіктерден шаршысаңыз, және де кәсібіңіздің есебінде 100% сенімді болғыңыз келсе, профсервис компаниясының мамандарына жүгініңіз. Себебі профсервис 10 жылдан астам уақыт бойы бухгалтерлық есеп және аудит қызметтерін ұсынып келеді, және өзін қазақстандық нарықта бизнестің кез келген түрі үшін сенімді серіктес ретінде таныта білді. Ал толық ақпарат алу үшін экранның мінекей дәл астында көрсетілген жарнама бойынша хабарлассаңыздар болады. Қайырлы таң, қайырлы таң, қазақ елі. Эфирде біз әдеттегідей жаңа таң бағдарламасы. Біз өз жұмысымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Біздің студиямызда әдеттегідей қонақ жаңа маңыз. Қонақ бар. Әлемді шарпыған індетке байланысты барлығымыз білеміз. Мәдени орталықтары өз жұмысын тоқтатқан еді. Ал енді қуанышқа орай дейік. Барлығы өздерінің есіктерін айқара ашып, өздерінің жұмыстарын жандандыруда. Солардың ішінде Ғазиза Жұбанова атындағы Ақтөбе облыстық филармониясы да бар. Жақында 76-шы маусым ашардың салтанатты ашылуы болды. Сол туралы сіздерге әңгімелейтін боламыз. Ендеше бүгін бізде студияда Ғазиза Жұбанова атындағы Ақтөбе облыстық филармониясының, Ахмет Жұбанов атындағы Қазақ халық аспаптар оркестрінің бас дирижері, Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Мадина Маратқызы Қабижанова бүгін бізде студияда қонақта. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Студиямызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Қайырлы таң, Ақтөбе. Көңіл күйіміз жақсы, себебі мына қаншама айдан бері
қазіргі байланысты, жағдайға байланысты отырып қалып, өздерің бәрін білгендей, жаңа өзің айтып өткендей, қараша айынан бастап, Қазір Жуанов атындағы облыстық филармония өзінің 76-шы концерттік маусымын ашып жатыр. Енді жаңа маусым ашылды, жалпы ашылу салтанатында не болды барлығын бізге айтып берсеңіз? Не, бүкіл әдеттегідей, әрбір маусым ашылу кезінде, әрбір ұжым, соның ішінде біздің филармонияның әрбір ұжымы маусым ашарға өзінің концерттік бағдарламасын дайындағанбыз. Қанша дегенмен біз күтіп отырдық, жасыратын ештеңе жоқ, міне ашылады, міне ашылады деп. Сонымен қатар міне қараша айында сахнада 30 адам болу керек, сонымен қатар 100 адамға дейінгі көрермен болу керек деген бұйрық шыққаннан кейін біз өзіміздің концерттік бағдарламамызды бастап кеттік. Әрбір ұжым өзінің концертін 100 адамға қойып отырды. Соның ішінде біз Ахметжанов атындағы Қазақ ұлттық топтар оркестрі 3 күн бойы концерт қойдық. Сонан соң камералық оркестр 3 күн қойды, хор қойды 2 күн, аққу-би ансамблі қойды, саз балалар студиясы қойып жатыр мінекей тағы да. Бір қуантарлық жағдай, халық бізге ағыл-тегіл келіп жатыр. Яғни осы сіз атап өткен барша ұжымның өнерін сағынған болар, жалпы көрерменнің ықыласы қандай болды? Көрерменнің ықыласы өте жақсы. Бір жағынан халықта сағынып қалған, көрер өзіміздің мына өнерпаздарымыз да көптен бері сахнаға шықпай, бүкіл өнерлерін, күш-жігерін салып, халыққа өз өнерлерін көрсетіп жатыр. Енді жаңа маусымда көрермендер не күтеді, жалпы қандай концерттік шаралар өтеді, осы турасында да айта кетсеңіз? Енді міне бір айта кетерлік жай, жаңа айтқандай, әрбір қойған ұжымның концерті аншлагпен өтіп жатыр деуге болады. Себебі біз өзімізге келетін болсақ, мына Ахметжанов атындағы Қазақ ұлттық аспаптар оркестрі біз 3 күн бойы әндерден, яғни айтқанда романсы, ария, әртүрлі опералардан концерт қойдық. Соған 3 күн бойы, 3 күнге билет 2 күн бұрын бізде алдын ала бітіп қалды. Соны міне бүгін, яғни 8-ші желтоқсан, ертең 9-ші желтоқсан сағат 7-де сол концертімізді қайталауға тура келіп тұр. Себебі 3 күндік концерт қойған кездерде билеттеріміздің барлығы өтіп кетті. Сұрау бойынша мен 2 күнге бүгін ертең тағы қайталайын деп отырмыз. Сонымен қатар алдымыздағы мына 90 айының тәуелсіздік күніне байланысты 17-сі, 18-сі, 19-шы 90 күндері оркестріміз белгілі, әйгілі әртүрлі кинофильмдерден, музыкалардан, әндерден саундтрек концерт қоямыз деп жоспарлап отырмыз. Өзіңіз айта кеткендей, 17-сі, 18-сі, 19-сы саундтректер, кинофильмдерден болады. Және де сол жерде қай елдердің саундтректері немесе музыкалар ойналады? Біз айта кететін бір жайт, әрбір концерт қойған кездерде көрерменнің таңдауына, талғамына байланысты, жасы кішіден, жасы үлкенге дейін көрермен келетін болғандықтан, біз әртүрлі халықтың, әртүрлі жас деңгейіне байланысты бағдарламамызды жасақтауға, қолдан келгенше сыйдыруға соны әрекет етеміз. Соның да бірі, мысалға, біз алдымыздағы тәуелсіздік мейрамында концерт қоятын кезімізде, кинофильмдерден қойғанда, біріншіден әрине өзіміздің Қазақ фильм киностудиясына түсірілген кинофильмдерден, «Тақиялы періште», «Қыз Жібек» кинофильмінен болады ішінде. Сонымен қатар «Союз», баяғы совет дәуірінде түсірілген кинофильмдердің музыкаларынан болады. Енді қазіргі жастарға байланысты көбірек елге танымал болып жүрген шетел кинофильмдерінің ішінен «Пираты Карибского моря», «Mortal Kombat» бар. Сосын «Let it go» әні, «Холодное сердце» солдағы ән бар, «Титаник» кинофильмінің әні бар, әйгілі әні. Та қандай еді, өзіміздің жаңағы айтып кеткені «Тақиялы періштеден» анама әні бар. Инструменталдық, аспаптық жанрлардан да ойнаймыз. Соның барлығын қамтуға
Яғни барлық жастағы адамдардың сүйікті кинофильмдерден осы саундтректер орындалады екен ғой. Жалпы енді алдағы жоспарларыңызды айта өттіңіз, осындай керемет кештер өтеді екен. Енді көрермендер билеттерді қайдан алады? Тек филармониядан ба, әлде? Жоқ, қазіргі бір қуантарлық жағдай, тағы да бір бұрын кассаға барып алатын болса, қазіргі бізде филармонияның, Ғазиз Жұбанов атындағы филармонияның сайтында тикетон ашылып тұр. Солдан үйде отырып билеттерін ала беруге болады. Керемет. Я құрметті көрермендер, егер де осы филармонияның жаңа Мадина ханым айтып өткен саундтрек кешке келгілеріңіз келсе, міндетті түрде үйден шықпай-ақ осы сайттан билетті ала аласыздар. Жалпы барлығымыз білеміз, филармония ұжымы карантин кезінде өздерінің көрермендерін қуантып, күнделікті онлайн концерт те өткізді. Осы турасында да айтсаңыз. Енді біз былай қарағанда аяқ асты жалдық қой мінекі наурыз айынан бастап. Соны ойлаған біз бұл үндет жайлы ештеңе белгісіз болғандықтан міне ашыламыз деп отырдық. Сонымен сәуір айында ашылмағаннан кейін біз сол сәуір айының аяғы мамыр айының басынан бастап әртүрлі сол жағдайға байланысты концерттер қоя бастадық. Соның бірі онлайн концерттер, яғни әрбір адам өзінің үйінде отырып концерт берді. Бір-бірімізбенен сұхбат қойыстық, әрбір ұжым біз бұл карантинге жабылдық деп қарап отырған жоқпыз. Қолымыздан келгенше халықтың әрдайым концерт қойған кездерде сұрақтарын қойып отырады ғой, соған байланысты егер біздің оркестрге келетін болсақ, әрбір оркестрдің әрбір ішіндегі орындаушысы өзінің жеке концертін қойып шықты деуге болады. Ол әдетте қиыншылықтар, техникалық қиыншылықтар туғызды. Бірақ біз сол шілде айының ортасына дейін онлайн концерттер қойдық. Филармонияда қойды, әртүрлі конкурстарға қатысты орындаушыларымыз аз-аз топтардан, кішігірім топтар құрылып, филармонияның ішіне келіп те, рұқсат берілген кездерде сол жерден де әртүрлі түсірілімдер түсірілді. Енді соның барлығын сіздер өздеріңіздің Инстаграм парақшасында, YouTube каналы ашылды. Әрбір ұжымның өзінің Инстаграм парақшасынан көрсетіліп отырды, тікелей көрсетілді, сонан соң жазылып, өнер орталығының Инстаграм парақшасына салынды. Қазіргі таңда Ютуб каналдарымыз бар, соның бәріне көруге болады. Ал жалпы осы Инстаграмда болсын, Ютуб дедіңіз, көрермендерден түскен бір ұсыныстарын, пікірлерін тыңдап, осы жаңа маусымда қосылған жаңа бір кештер өткізіле ме? Өткізіледі. Енді мысалға мінекей көріп жатқандай, өткенде мына біздің камералық оркестр былтыр Цойдан концерт берген, сол кезде тілек болған жаңа бағдарлама міне үш күн бойы от рока до шансона деген концерт қойды. Үш күн бойы адам тағы сұраныс болғандықтан міне кеше екі күн тағы қойды. Оған да билеттер бітіп қалған. Әрдайым мына өнер орталығының Инстаграм парақшасынан халықтың талаптары, сұраныстары, сонымен қатар кемшілік жерлерін айтып отыратын барлығы қаралып, қадағалап, оқылып отырады. Соны ескере отырып, мінекей концерт берді. Айтып отырмын ғой, үш күн қойғаннан кейін тағы екі күндік концерттің билеті, концерт басталмай тұрып ақ өтіп қалды. Енді біздің де өзіміздің келесі жылға бұйыртса, өзіміздің бағдарламаларымыз бар. Оны келесі бағдарламада айтып кетеміз. Енді Мадина ханым, сіздің ойыңызды білгім келіп отыр. Осы жылдан жылға біздің Ақтөбе қаласының тұрғындары осындай мәдени кештерге жиі барып тұрады. Олардың музыкаға деген талғамы өзгеріп келеді деп айта аласыз ба? Иә, өзгеріп келеді. Себебі қалай айтсақ болады, осы кезге дейінгі дәуір деп айтуымызға болады ғой. Мысалы үшін сол кездерде қандай да бір жоғарыдан қойылатын талаптар болатын еді. Көп жылдар бойы бір қандай да бір шеңбердің ішінде тұрып қалдық. Қазіргі таңда мысалға жастар өсіп келеді, интернет бар, басқа жақтармен байланыса отырып халықтың өзі де талапты басқаша қойып отыр. Біздер де солардың ағымынан қалмай жатырмыз деп ойлаймын. Себебі егер біз қалып қойған болсақ, олар бізге концертке келмеседі деп ойлаймын. Талғамы да жақсы, содан соң мына әрбір қазіргі таңда біздің халқымыз өзін өзін тәрбиелеуге көшкен сияқты. Сонымен қатар жас ұрпақты тәрбиелеуде де өте көп мән беріп келе жатыр.
енді бір кішкене бір себеп болып қалғаны мына карантин болып қалды. Болмаса біз сол өнер орталығындағы 1200 адамдық орынды 1200 адам толып келіп жүрген концерттерімізді болған. Енді ол да қуанышты күндерге жетерміз. Өнер орталығына жаңағы 1000 орындық көрермендерге сіздер концерт бересіздер. Және де оның барлығы лық толып, көрермендер толы болады деген ойдамыз. Сенеміз. Я, құрметті көрермендер, бүгін бізде студияда қонақта болған, тағы да айта өтейін, Ғазиза Жұбанова атындағы Ақтөбе облыстық филармониясының, Ахмет Жұбанов атындағы Қазақ халық аспаптар оркестрінің бас дирижері, Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Мадина Маратқызы. Енді таң сәрісінде біздің студиямызға келіп, осындай керек маңызды ақпараттарды айтып бергеніңіз үшін алғыс айтамыз. Енді алдағы уақытта сіздердің өткізетін кештеріңізге сіз де көрермен де келеді деген ойдамыз. Көп-көп рахмет. Рахмет. Бізде шағын жарнама, арна қосу болсын. Қымбатты достар, эфирде әдеттегідей жаңа таң, біз өз жұмысымыздармен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі күндеріңіз Ақжолтай жаңалықтарға толы болсын, сейсенбі сәтті күн болсын. Көзқарақты көрермен, басқа арнаға ауыспай, бізбен бірге болғандарыңыз үшін алғыс айтамыз. Енді бүгін 8-ші желтоқсан суретшілер күні деп жатырмыз. Осы айтулы мерекеге орай енді қылқалам ұшында деген тақырыпты қозғап отырғаннан кейін бүгін студияға суретшіні шақырмасқа болмас. Ендеше таныс болыңыздар. Бүгін бізде жас суретші студияда қонақта Бірмағамбетов Айбек. Айбек, сәлеметсіз бе? Көңіл күйіңіз қалай? Жалпы суретшінің күні қалай басталады? Көңіл күйім өте жақсы. Суретшінің күні әр адамның күні сияқты басталады. Бір кесе кофе немесе шайда. Енді суретшілер үнемі бір қиял үстінде жүреді деп айтып жатады, сол рас па? Иә, әрине ондай кездерде болады анда-санда. Енді Айбек, сенің өнерің туралы айтпас бұрын, өзің туралы таныссақ, жалпы қайда оқыдың, осы өнер жолына қалай келдің, қашан келдің, сол турасында бізге айта кетсең. Иә, мен өзім туған жерімнен бастап айтайын. Осы Кеңгірқұм ауылында туылып, осы Ақтөбе қаласында 4 жасымнан тұрамын. Осы 4-ші орта мектебін бітіріп, сосын елордамызда университет оқыдым. ЕНУ, Еуразия ұлттық университетінде оқыдым, бітірдім. Ақпараттық технологиялар мамандығы бойынша. Соны бітірсем де, бірақ қазіргі кезде сурет жолында жүрмін, суретшінің жолында. Енді бітірген мамандығың бойынша қазір жұмыс жасамайсың. Басқа салаға кеттің. Енді қазір біздің білуімізше, сен қабырғаға сурет салумен айналысып жатырсың. Жалпы неліктен осы бағытты таңдадың? Бұл бағытты таңдаған себебім, меніңше, бұл қабырғаға сурет салу, ол бір деңгей жоғары деп ойлаймын. Мен бұрынғы салып жүрген кезімнен кейін. Өйткені қабырғаға сурет салу оңай өнер емес. Және өзімнің осы өнерімді ары қарай дамыту үшін соңдандан, және де қазір ол өте қалайтысын болады, жастарының тілінше трендте деймі, осы үйлерді, немесе кафелерді, фитнес орталықтарын сондай қабырғаға салынған, қолдан салынған өнермен безендіру, ол өте қазір сұранысқа ие деп айталуға болады. Жалпы қабырғаға сурет салу процесі қалай жүреді, соны айта кетсең, мысалы, мен өз басым біреудің қабырғаға сурет салып жатқанын ешқашан көрген жоқпын. Ол әрине қағазға салғаннан көрі басқаша болып келеді, өйткені ол жерде сен бірінші жаңағыдай қабырғаны қарап алып, алыстан қарау керек боласың, және де кішкене салып қайта-қайта 2-3 метрге алыстау керек боласың, өйткені бір жері қисық шығып кетуі мүмкін. Сол бәрін өлшеп алып, бұл өте қиын процесс негізі, қағазға салғаннан көрі. Енді қағазға салған кезде өшіре саласыздар, бір жерін дұрыстай саласыздар, ал қабырғада қалай бір қателік кетсе, оны қалай дейсің? Қабырғада да бірінші қарындашпен қарапайым белгілеп аламын. Қарындашпен.
бірақ енді болды краскының бір, мысалы, бояудың бір там кеткен кездері. Оны енді ол суретшінің несіне байланысты, деңгейіне байланысты. Кейбір кезде мен бір жазу жазып жіберемін, немесе тағы басқа бір басқаша түспен көрнекілеп жауып жіберемін. Жалпы жарға салынған сенің туындыларыңды қайдан көрсек болады, және жарнаманы қалай жасап жатырсың? Мен әрине жарнаманы қазір қалай барлығы жасайды, Instagram желісі арқылы жасаймын өзімнің парақшамда. Және де менің өнерімді, суреттерімді осы Елордан кейбір нелерінде, жаңа кафелерінде де салған. Және Ақтөбенің фитнес орталықтары, жаңағыдай демалыс орталықтарында көруге болады. Енді қалай бұл өнер арқылы жақсы табыс табуға бола ма екен? Иә, әрине де болады. Егер мен болашақта ойлаймын, егер осы өнерім алдыға жүрсе, астыма кішкене топ жинап, осымен жаңағыдай былай үлкен команда, иә? Иә, командамен жұмыс жасап, сол кезде әрине де болады. Енді Айбек, қиялға ерік берсек, саған біреу еркіндік берсе, Айбек, қалаған жерінде, қалаған тақырыпта сурет салуыңа болады деген кезде, қандай сурет салар едің, және де қай жерде? Мен қай жерде? Тек Ақтөбенің ішінде ма әлде? Жалпы. Жалпы. Мүмкін шетелге шығып кетерсің, қиялға ерік беріп. Білмедім, маған ондай ақштағы осы қабырғаларда далада тұратын суреттер ғой ма, еркін тақырып салынған, солар өте қатты ұнайды. Стрит арт жанрында, иә? Стрит арт жанры өте ұнайды, иә. Мен сол стрит арт жанрының мықты майталмандарымен деп айтайын ба, солармен танысып, солармен бірге сурет салып көргім келетін еді негізі. Енді сен өзің айтып өттің, алда жоспарда бір үлкен команда жинап, үлкен жұмыстарды жасау деп. Енді сондай бір команданы жинамас бұрын, бір артыңнан ерген жастарға бір оқу оқытып, сондай бір курс ашу жоспарда жоқ па? Курс ашу жоспарда негізі болған, бірақ мен өзім ойландым, мен ешкімнен үйренбеген адамын. Мен өзім орысша айтқанда самоучка адамын, және де біреуге қалай үйрету керек деген мен білмеймін негізі. Қиын жұмыс. Қиын жұмыс өте, өткені ол өзің сурет салу бір бөлек, басқаға сол өнерді дарыту ол екінші жұмыс деп ойлаймын, қиынырақ жұмыс деп ойлаймын. Айбек, енді карикатура деген сөзді ең алғаш рет естіп тұрмын. Карикатура жанрында да сурет салады екенсің, сол туралы бізге айта кетсең. Карикатура жанры дегеніміз ол осы адам бейнесін кішкене кемшіліктерін, немесе қатты көзге ұрып тұрған жерін адамның үлкенірек қылып, кішкене андай сатира жанрындағы сурет болып табылады. Күлкінішті жанрдағы сурет. Енді көбінесе осы жанрда кімдердің портретін салып үлгердің? Бұл жанрда мен Қазақстанның вайнерлерінің суретін салып үлгердім, және де мен бұны ең бірінші карикатураны есімде осы біздің режиссер, мықты бұрынғыда КВН-де ойнаған Нұртас Адамбай деген ағамыз бар, соның суретін салған, Келинка Сабинка рөлінде тұрған суретін. Сол суретті мен ойымда артық болған жоқ, суретті Инстаграмға қоя салдым. Бір кезде қарасам, ол менің суретімді өзінің парақшасына жүктеп қойыпты, және де өзінің авасына, жаңа Инстаграмдағы қойып қойыпты. Бұл да сен үшін өте жақсы жарнама, иә? Және кішкенеден кейін қарасам, Баян Сентаева екеуі бір-бірімен менің суретім арқылы сөйлесіп отыр екен. Менің суретім, және де осы менің карикатура жанындағы суреттерім Ғаділбек Жанай, осы Мақсат Мамраимов, Нұртас Адамбай және Баян Сентаеваның парақшаларында болған мен суреттерім. Керемет. Енді басқа кімдердің, танымал адамдардың портретін салу жоспарда бар? Қазір дейді ма? Негізі көп қой бізде танымал адамдар. Тұрсынбек Қабатов, Нұрлан Қоянбаевтар салуы болады. Енді карикатура жанрында сурет саласың дедік, жарда, яғни қабырғада сурет саласың, сондай ақ сен киімге сурет салып, тапсырыс қабылдап, сол арқылы да азын-аулақ ақша тауып жүрсің. Енді осы туралы да айта кетсең, және де осы үшеуін айттық, үш жанрды айттық, өзіңе, жаныңа қайсысы жақын? Маған жаныма әрине киімге сурет салу жақынырақ, негізі айтсам. Өткені білмедім, мен өзім жаңағыдай ерекше кішкене бір бөлек киінгенді жақсы көргендіктен ба, киімге сурет салуды өте қатты жақсы көремін. Ол маған, өзіме, жаныма тартып тұрады. Иә, және де сондай киімге салынған суреттерге көбінесе жастар тапсырыс беретін шығар, иә? Әрине, иә. Яғни енді сурет салынды,
кейінге ол мысалы жұрған сайын кетіп қалмай ма деген менде сұрақ туындап отыр. Жоқ, ол менде мысалы бір өзімнің ең бірінші өзіме салған сурет футболкам бар. 2 жыл бойы ең бірінші қалай тұрды, солай мен сақталған. Егер де оның өзінің кішкене ережелерін сақтап, мысалы 30 градустан асырмай жуып, немесе жаңа бережная стирка деген болады, сонымен жуып нетсең, ол кетпейді, ұзақ уақытқа шейін шыдайды бұл краска. Ол бояу. Ол арнайы бояу, акрил. Арнайы матаға, киімге арналған. Енді Айбек, сен көріп отырмыз, үнемі ізденіс үстінде жүреді екенсің, жан жақты жігіт екенсің. Жалпы енді әрбір адамның арманы болады ғой, сенің арманың қандай? Қандай бір белестерді бағындырғың келеді болашақта? Болашақта мен осы мен мамандығым, бостан-бос 4 жыл оқымаған шығармын. Ақпараттық технология мамандығым, IT бағытын. Мен осы суретіммен, өнерімен IT бағытын ұштастырып, графикалық дизайнның бір маманы болғым келеді. Үлкен-үлкен компаниялардың логотиптерін істеп, немесе рекламалық жарнамалардың нелерін, фондарын істеп, сондай болғым келеді, мықты суретші болғым келеді. Керемет. Енді алдағы жоспарларың көп екен, жоспарларың барлығы міндетті түрде жүзеге асын деген тілек білдіреміз. Арманыңды да айта өттің, армандарың да міндетті түрде орындалсын. Әмін. Қымбат достар, ендіше бізде шағын жарнама. Жарнамадан кейін студиямызда тағы да қонақтарды күтетін боламыз. Арнада болыңыздар. Құрметті көрермендер, қазір біздің студияда не болып жатқанын түсінбей жатқан боларсыздар. Не себепті жігіттер келіп, біреу шашын алып жатыр деген сондай бір сұрақтар туындауы мүмкін. Я, оның алдында суретті шашқа салу дегенді естіп едіңіз. Мен мысалы бүгін бірінші естуім, және де бірінші көрім, және де осы туралы біз бүгін әңгімелесетін боламыз. Және де бүгін бізде студияда қонақта Барбер Рафаэль Жолды, және де Мадияр Байғараев. Сәлеметсіздер ме? Жігіттер, көңіл-күйлерің қалай? Шақырғаныңызға рахмет. Жақсы, өзіңіз қалайсыздар? Жақсы, көп-көп рахмет. Енді Рафаэль, сен ерекше енді өнер иесі екенсің, шашқа сурет салады екенсің. Жалпы неліктен шаш осы туралы айта кетсең? Неліктен шаш? Өзім негізі шашты 15 жасымнан қиып бастадым, сосын барып ондай суретті кішкентай кезімнен бастап салғаным болса ой болды, сонда неге салмасқа деген сияқты. Сөйтіп бір 3-4 адамның суретін салдым, танымал адамдарды. Танымал адамдарды. Кімнің? Кімге салдың? Модельдер ғой, өзім арнайы шақыртқан адамдар өзім бөлек. Лайнер, бір-екі лайнерді салдым. Енді мысалы қағазға салу деп жатырмыз, жаңа оның алдында қонақ келіп кетті, қабырғаға сурет салады екен. Енді кейде бір қателіктер кетіп жатқан кезде бір қиялға ерік беріп, дұрыстай саламыз, немесе қағазға сурет салған кезде оны өшіре саламыз дейсің. Ал енді шашқа сурет салған кезде бір қателіктер кеткен кезде не істейсің? Ол кезде енді анда просто модельді шақырған кезде бізде олар арнайы не клиент болып келмейді, өзіміз дайындауға, не істеуге алып тұра аламыз. Енді қалай, мысалы саған клиент келеді, сен оның шашына сурет саласың. Жалпы ең бірінші, мысалы қағазға оны сызып, жазып, барлығын дайындап аласың ба, әлде бірден сенде мысалы көзбен шашқа сала бастайсың ба? Дайындап, сөйтіп, жәйімдеп, мысалы ба? Яғни қағазға бірінші салып алып, содан кейін қағазға қарап жасайсың? Жоқ, енді қандай басты қарап, осылай дайындалып, сөйтіп не істеп, ойлап, сөйтіп жаймын. Қағазға салып оны не істемеймін көп көнде, шаруа қалып. Я, Рафаэль, қызығушылық қалай басталды жалпы, сол туралы айтайсың? Мен негізі 14 жасынан бастап шашалға қызық болды маған. Сосын сөйтіп 14 жасында 15-ке толғасын ойладым, оқиын деп шештім. Сосын оқыдым, шаш алып жүрдім. Сөйтіп қаш алып,
Сосын осы сурет салып тайын сөйтіп. Жалпы енді шашына сурет салдыратындар көп па? Е, бар. Но көпсе енді балаларға салады. Кішкентай балалар салдыртат, е? Енді Мадияр, сен өзіңнің шашыңды көрсетсең, яғни, қазір көріп отырғаныңыздай, Рафаэль саған көбелектің суретін салып берді. Жалпы осы көбелектің суретін салуға қанша уақыт кетті? 20-30 минут. 20-30 минут кетті. Енді Мадияр саған Рафаэль айтқан кезде сондай шашыңа сурет салып берем дегенде бірден келістің бе? Иә, бірден келістім. Ұнады ғой? Ұнады. Жалпы Рафаэльге бірінші рет жүгінуің ба, әлде олдың алдында осындай сурет салдыртып жүрдің бе? Сурет салдыртып көрген жоқпын, постоянно мастер, постоянно шашымды осы кісіге алдыртамын. Я, құрметті көрермендер, бүгін біз эфирде суретшілер туралы сөз қозғадық, өте көптеген қызықты қонақтар келді, олармен жақсы сұхбат өткіздік. Енді бүгінгі эфир сіздің көңіліңізден шықты деген ойдамыз. Осындай қызықты тақырыптарды біз әр сейсенбі және де бейсенбі сайын қозғайтын боламыз. Сондықтан да сол күндері 7:30-да Рика телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар, жақсылықта жолығайық, дидарласқанша.